Kazakstan karulu küşteri tosun jağdayğa kanşalıktı dayın. Osını tekseru әрі тәжірибе шыңдау мақсатында әскери бөлімдер мен құрамалар елдің батысы мен оңтүстігіне жіберілді. Оқу-жаттығу аясында әскер техниканы алыс қашықтыққа жеткізу тәсілдері де пысықталады. Оқу-жаттығуға жауынгерлік бөлімдерден жалпы саны 9000-дай адам, 3000-ға жуық қару-жарақ пен әскери техника, 66 ұшу аппараты мен 8 кеме тартылған. Қарулы күштерді қажетті жерге жеткізу үшін тасымалдың түрлі тәсілі қолданылды. Яғни темір жол, әуе қатынасы, тіпті азаматтық авиацияның мүмкіндіктері пайдаланылды. Оперативтік штабтық жаттығу қарсаңында біз Тараздағы механикаландырған бригадамен және гвардейскідегі танк бригадасымен 2 сатылы 2 жақты оқу-жаттығуын өткізудеміз. Оқу-жаттығудың маңызы бұл командирлердің тәжірибелерін арттыру, екіншісі бұл командирлердің жұмыс алгоритмін трансерфинг мағынасында оқыту. Межелі жерге жедел жеткен бөлімшелер бірден аумақты инженерлік тұрғыда жабдықтады. Ал армиялық және майдандық авиация жедел әуе айлақтары мен Ақтау Жаңаөзен тас жолының бойындағы ұшып қонуға арналған учаскеге орналасты. Әскери теңіз күштері Каспийдегі қорғанысты күшейткен. Основная задача руководства учения является обучить личный состав. Оқу-жаттығуды ұйымдастырудың басты мақсаты бөлімше командирлердің жеке құрамын жауынгерлік іс-қимылды ұйымдастыру. Арнайы операция және қорғаныс кезінде бірлесе отырып, дұрыс шешім қабылдауға дағдыландыру. Оқу-жаттығу барысында қарулы күштер қолда бар мүмкіндікті тиімді пайдаланып, жауынгерлік міндетін орындауды жалғастырады. Оның қаншалықты жүйелі әрі сапалы өткенін қарулы күштердің бас штабы бағалайды. Талғатбек Абдықожа, Хабар 24.